Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 4,5 мың тұрғыны бар бүтіндей бір ауыл жедел жәрдемге зәру. Жарты жыл бұрын корпорацияның меншігіне мемлекеттің қолына өткен емхана басшылығы елді мекендегі халық саны аз деп жедел жәрдем қызметін жауып тастаған. 42-тің 5-і елімізде тілдер күні болып бекітілді. Бұл күн қазақ тіл білімін негізін қалаған Ахмет Байтұрсынұлының туған күніне орайластырылып белгіленген. 36-352 әскери бөлімінде 100 жауынгер бас қосты. Астана қаласынан және Ақмола, Қарағанды, Қостанай, сонымен қатар солтүстік қазақстан облыстарынан жұмылдырылған жауынгерлер алдағы бір ай көлемінде әскери дайындықтарын шыңдайды. Қарағанды облысында 4,5 мың тұрғыны бар бүтіндей бір ауыл жедел жәрдемге зәру. Жарты жыл бұрын корпорацияның меншігінен мемлекеттің қолына өткен емхана басшылығы елді мекендегі халық саны аз деп жедел жәрдем қызметін жауып тастаған. Содан бері жұрт бас ауырып балтырымыз сыздаса 40 шақырым жердегі аудан орталығына сабылуға мәжбүрміз дейді. Өйткені амбулаториядағы дәрігер кешкі 5-ке дейін ғана жұмыс істейді екен. 4,5 мың түтіні бар Қушоқы ауылының халқы жарты жыл бойы ауырмауға тырысып жүр. Үйткені ауылдағы жалғы жедел жәрдем қызметі үкіметтің үкімімен жабылып қалған. Сырқаттанғанның өзінде қажетті ем-дом ала алмаймыз деген тұрғындар Алланың емес, адамның бұйырғынан өлеміз бе деп ашынады. Сонда бәрі де приказ, приказ. Бір неме айтсаң бәрі приказ, приказбен шығады дейді. Енді егер приказбен... Тогда нам приказбен умирать надо, что ли? Солай болады? Приказ деді. Бәрі приказ ол, сол это главврачта. Халықтың ашуланатындай бар, өйткені бұған дейін науқастарға жансақтау құрылғыларымен жабдықталған арнайы көлік қызмет етсе, қазір бас ауырып балтырсыздаған жандарға мына қобдиша ғана көмек. Тұрғындар оның ішіндегі азынаулақ дәрі-дәрмек өмірімізді аман алып қала алмай ма деп қорқады. Ал егер ауру түнде асқынса, медициналық көмекке қол жеткізу тіптен мүмкін емес дейді халық. Сондықтан жұрт аудан орталығындағы емханаға сабылуға мәжбір. Қушоқы елді мекеннен Ботақара ауылының арасы 40 шақырым жер. Аудан орталығына жету үшін жолға шамамен 1 сағат кетеді екен. Ол егер жеңіл көлікпен болса. Не болды дедім? Айтады, сахарлы диабет 34 екен. Сонғын мен айтым, не болды сізге? Әле, скорый қайда, неге апармайды деп сөйледім. Олды айтты, скорый жоқ, балам. Деп сөйлеймін мен осы. Сонымен алдым да, машинем бардым да, соған салып, Ботақараға алып бардым. Жергілікті жауаптылар жедел жәрдемді 10 мың болмаса 4,5 мың халық үшін ұстау тиімсіз дейді. Жедел жәрдем бригадасының жұмысына жылына 5 миллиондай ақша жұмсалады екен. Әзірге ондай қаражат жоқ көрінеді. Ал тұрғындарға қажетті медициналық көмек күндізде, түнде де көрсетіледі деп отыр. Бізде жедел жәрдем жоқ деген атығаны. Дәрігерлер науқастарды баяғы қалпында қарап емдейді. Егер түнде шұғыл жағдайлар болса, мамандар жаяу шығады. Дәрі-дәрмекте жетеді. Тұрғындар облыс әкімінің атына хат жазғанмен әлі жауап жоқ дейді, сондықтан енді жоғарыға шағымдануға бел буып отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дәстүрлі емес тәсілмен аяғын емдеймін деп жерге 72 пышақ тыққан зейнеткер ұсақ бұзақылық бабымен жауапкершілікке тартылды. 68 жастағы қария осы әрекеті үшін мемлекетке 8,5 мың теңге көлемінде айыппұл төлейтін болды. 8418 теңге. Бұл ауырған аяғын тын әдісімен емдеймін деп басы бәлеге қалған қарияға соттың бекітіп берген айыппұл мөлшері. Сот алқасы жасына қарап зейнеткерді әкімшілік жауапкершілікке тартуды ұйғарды. Еске сала кетейік, тәртіп сақшылары жерге тығылған пышақтардың иесін бірнеше апта бойы іздеген болатын. Нәтижесінде күдікті ретінде 68 жастағы тұрғын анықталды. Зейнеткер сауықтыру әдісін медицина жинағынан оқығанын мәлімдеді. Қыркүйектің 5-і елімізде тілдер күні болып бекітілді. Бұл күн қазақ тіл білімінің негізін қалаған Ахмет Байтұрсынұлының туған күніне орайластырылған. Осыған орай, бүгін Қарағанды қаласын тілдер дамыту бөлімі фестиваль ұйымдастырылды. Онда этномәдени бірлестіктер өз өнерлерін көрсетіп, түрлі сыйлықтарға ие болды.
Фестивальде этнобірлестіктердің өкілдері қызықты өнерлерімен көрерменді тәнтігілді. Олардың арасында көпшіліктің ерекше ықыласынан бөленген кішкентай қыз румын әнін рок стилінде орындады. Шараға қатысушылардың айтуынша, әркім өз ұлтын және өзі тұрған мемлекетінің тілінде құрметте білуі тиіс. Наши дети сегодня разговаривают на казахском языке, на русском языке. Біздің балалар бүгінде қазақ, орыс, румын тілдерінде сөйлейді. Бұл біздің ел азаматтарының бірлікте өмір сүруіне ықпал жасайды. Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде румын тілінде оқытылады. Мерекелік шараға 5 диаспораның өкілдері қатысты. Фестиваль тілдер күнінде жылдағы дәстүрге айналған. Қазақ тілі Қазақстандағы бар халықты ұйыстыратын басты құрал. Фестивальде сондықтан тіл достықтың алтын көпірі деп аталған. Сондай-ақ бағдарламаясын Ахмет Байтұрсынұлы және тілдер жайында викториналық тапсырмалар ұйымдастырылды. Ахмет Байтұрсынұлының халыққа насихаттау мақсатында көрермендермен сұрақ-жауап викторинасын ұйымдастырамыз. Ол Ахмет Байтұрсынов бойынша және тіл бойынша сұрақтар болады. Оған жауап берген оқушылар көрермендерге сыйлықтар ұсынылатын болады. Диаспора өкілдерінің айтуынша, бүгінде өздерінің салт-дәстүрін тілдерін құрметтеп, оған қоса мемлекеттік тілді де үйреніп келеді. Алаш арысы Ахмет Байтұрсынұлының туған күніне орайластырған мереке қазақ тілінің мерейін көтеруге де ықпал жасайды дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медициналық сақтандыру қорына жарна салу бойынша Қарағанды көшбасшылардың үштігіне кіреді. Мұндай деректерді облыстық әлеуметтік сақтандыру қорының директоры Фазыл Копыбаев мәлімдеді. Қазіргі уақытта облыста әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының филиалы қызмет атқарады. Халықты ақпараттандыру бойынша белсенді жұмыстар жүргізіліп, медициналық қызметтерін 100-ден астам жеткізушілермен келісім шарттар жасалуда. Бұл шара ел азаматтарына мемлекеттік және жеке медициналық мекемелерде кен ауқымды қызмет көрсетуге мүмкіндік береді. Біздің аймақ бірыңғай қорға жарна салу бойынша көш басында тұр. Егер Алматы мен Астана бірінші екінші орында болса, онда Қарағанды үштікке кіреді. Біздің облыстың үлесі жарнан жалпы сомасын 12% құрайды. Естеріңізге сала кетсек, 2017 жылдан бастап медициналық сақтандыру қорына аударымдар басталды. Сақтандыру жүйесін енгізу жеке меншік медициналық ұйымдарды соңғы жабдықтармен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. В настоящее время нашим филиалам заключены договоры. Қазіргі уақытта біздің филиал медициналық ұйымдармен келісімшарт жасады. Жеткізушілердің саны 113-ті құрайды. Оның ішінде шамамен 45% жеке меншік нысандар. Олардың арасында амбулаториялық емханалық көмек және стационарлық жәрдем беру ұйымдары бар. Сондай-ақ жоғары медициналық қызмет көрсететін мекемелерде кездеседі. Шектеулер болмайды. Тек жеке меншік медициналық ұйымдар бүгінгі мемлекеттік тапсырыс аясында қормен келісімшартқа отыруы керек. Айта кету керек, қазақстандықтар 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап әлеуметтік сақтандыру қорына аударымдар жасауды бастайды. Медициналық сақтандыруды енгізу денсаулық сақтау жүйесін жаңа деңгейге көтереді деп күтілуде. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Әскерилер қазақ тілін латын қарыпіне көшіру жөніндегі бастаманы толық қолдайды. Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалында әскери мамандардың қатысуымен дөңгелек үстелі өтті. Іс-шара барысында елбасының халыққа жолдаған мәңгілік ел идеясы аясында біршама баяндамалар жасалып, барлық қатысушы өкілдердің пікірлері тыңдалды. Сондай-ақ барлық құрылымдар арасында тәжірибе алмасып, біршама ауқымды мәселелер де талқыланды. Дөңгелек үстелге Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан орталығы өңірлік қолбасшылығы, Қазақстан халқы ассамблеясы, Жас ұлан мектебінің курсанттары және қоғам мен әскери патриоттық клубының өкілдері қатысты. Жиынның басты мақсаты өскелең ұрпақты және әскери қызметшілерді жаңа қазақстандық патриотизм әлеуетінде тәрбиелеу бойынша тәрбиеші офицерлердің кәсіби даярлық деңгейлерін жоғарылату және әскердегі идеологиялық жұмыстардың дұрыс жүргізілуін ұйымдастыру болып табылады. Сондай-ақ қазақтың латын қарпіне көшіру жөніндегі бастаманы да толық қуаттап отыр. Өйткен әскерилер жаңа әліпби дамыған мемлекеттермен тереземізді теңестіруге, бәсекеге қабілетті болуымызға жол ашады деп есептейді. Қазақ жерін сақтаймыз десек, біздің елбасымыз айтқанда бір тапсырым берген. Ұлттық код сақтау керек. Қазақстан патриотизмін тәрбиелеу керек. Біз осы мына қазір үлкен жұмыс жасаймыз.
мәселе біздің қазақ тіліміз кириллицадан латиницаға көшеді. Сосын басқалары тапсырма берген. Бұл бүгін енді сол күллі осы Қазақстанда қазір күллі офицер тәрбиемен айналысатын офицерлерді жинап, қазір біз осы қандай енді жұмыс өткізу керек. Мәселе сосын әкімшілік Нұр Отан партия бұл бірге қандай жұмыс жасаймыз деп осы әдейілеп сол дөңгелекті өткізіп отырмыз. Офицерлер елбасының бағдарламалық мақаласында айтылған ойларды толық қолдап, рухани жаңғыру идеясын өз бөліміндегі әскерилерге түсіндіруге дайын. Бүгінде әскери бөлімдерде тілдерді дамыту бөлімдерінің мамандарымен бұл бағытта талай кездесулер ұйымдастырылып, түсіндіру жұмыстары жүргізілу үстінде. Бүгінгі шараның бойынша осыны негізге ала отырып, қазіргі біздің сарбаздарға тәрбиелеу, бойларына сіңдіру және жеткізу ең басты талап осы мәңгілігінің талаптарын жеткізу болып табылады. Ең маңызды жаңағы идеологияның түп негіздерін түсіндіру және соларды тәрбиелеу болып табылатын. Сол іс-шараға біз осы атсалысып келіп қатысып отырмыз. Оқу әдістемелік жиынды әскери міндетін өтеп жатқандар ата-аналармен онлайн кездесумен қорытындылайтын болады. Мұндай интерактивті қарым-қатынас 65-05 әскери бөлімде ұйымдастырылмақшы. Әжірқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 36-352 әскери бөлімінде 100 жауынгер бас қосты. Астана қаласынан және Ақмола, Қарағанды, Қостанай, сонымен қатар солтүстік Қазақстан облыстарынан жұмылдырылған әскерилер алдағы бір ай көлемінде әскери дайындықтан өтеді. Мұндағы мақсат жас жауынгерлердің дағдыларын арттыру болып табылады. Айта кету керек, мұндай іс-шаралар аталған әскери бөлімде жылда дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Оқу-жаттығу жиынына қатысу үшін 4 облыстан жұмылдырылған 100 жауынгер 36-352 әскери бөліміне ат басын тіреді. Бір айдың ішінде олардың әрқайсысы әскери мамандықтар мен жалпы сабақтар бойынша теориялық және тәжірибелік оқу-жаттығудан өтеді. Әскери оқу-жаттығу жиындарында тәжірибелік дайындықтарға ерекше назар аударылды. 5-42 пен 5 қазан аралығында 4 облыстан және 1 қаладан келген әскери қызметкерлер оқу-жаттығу жиындарына қатысып, іс-шара 36-352 әскери бөлімінде өткізіледі. Мұндай жиындар әскери қызметкерлер үшін өте маңызды. Себебі әскери қызметке енді тағайындалғандар бұл жерде әскери дағдыларын жетілдіре алады. Айта кету керек, мұндай жиындарды біз жылда өткізіп тұрамыз. Әскери қызметкерлер арасында Қарағанды облысында отан алдындағы борышын өтегендер де бар. Солардың бірі Руслан Жанғалиев. Ол арқа жерінде 9 жыл бұрын азаматтық міндетін атқарғанын айтып өтті. Қатардағы жауынгер Қарағандыға қайтадан келгеніне дән риза. Призван Акмолинской области города Кокшетау. Мен бұл оқу-жаттығу жиынына Көкшетау қаласынан шақыртылдым. Мен осыдан 9 жыл бұрын Қарағандыда орналасқан әскери бөлімде отан алдындағы борышымды өтеген болатынмын. Ол жылдар мен үшін өте қызықты әрі ұмытылмас сәттер болған еді. Мұндай іс-шараларды өткізіп жатқан басшылыққа алғыс білдіремін. Барлық әскери қызметкерлерді осындай жиындарға қатысуға шақырамын. Әскери қызметкерлерге арналған оқу-жаттығу жиыны жылда тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Мұндай әскери дайындықтар жауынгерлер үшін өте маңызды. Себебі бұл жерде әрбір қызметкер әскери дағдыларын жетілдіре алады. Айта кету керек, оқу-жаттығуды үздік аяқтаған әскери қызметкерлерге шендік атақтар табысталмақ. Айжарқын Сейсен, Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 7-ші және 9-ші қыркүйек аралығында шаһарымызда тұңғыш рет триатлоннан Қазақстан кубогының 3-ші кезеңі өтеді. Осыған орай бір қатар көшелерде жол көлік қозғалысы уақытша шектетіледі. 8-ші қыркүйекте сағат 7:15-ге дейінгі уақытта Жауынгер интернационалистер көшесіндегі тас жол Ермеков көшесінен Чкалов көшесіне дейін жабылады. Сонымен қатар Чкалов көшесіндегі жол қозғалысы Кривогуз көшесінің қиылысынан бастап Бұқар жау даңғылына дейін тоқтатылады. Сондай-ақ аталған көшелер бойындағы тас жолдар да 9-ші қыркүйек күні 7:00-11:30 дейінгі мерзімде көлік қозғалысы шектетіледі. Ардақтаған бүгінгі арнамызға түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.